Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya'i vel mursalina seyyidina Muhammedi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'du. Esselamu aleykum kurmette Müslüman kavim, kurmette cemaat. Allah Teala bugünkü cuma günümüzde barışamızda mübarek kuttu kılgay. Allah Teala barışalarımızın derecemizde kütürgey. Allah Teala özü süygün amaldardı jasap, meyrimine bölünetin ıs hareketlerge bit burumuzga Allah Teala jeñildik bergey. Jäne de Allah Teala'nın azabına duşar ететин, aşuuna duşar ететин amaldardan saktanuumuzda Allah Teala barışamızga tawfiq bergey. Kandayda bir adam balası tora jolga tüskön bolsa, tora joldu tapkan bolsa, onda ol Allah Tağala'nın meyriminin. Kimde kim adaskan bolsa, ol da Allah Tağala'nın kalavumen bolat. Alayda Allah Tağala mağan osu narseni kaladı dep, jürgen jürüsümüz ben jürü berüümüz erine durus emes. Er bir adetlerimizde, er bir is hareketlerimizde mümkündügünçe durus şaka karay, buruğa. Jaksı narselerge ынтык болууга, жаман нерселерден жиренүүгө ар саатыбызда талпынуубуз керек экен. Себеби уакыт деген бизге өлшөп берилген нерсе. Уакыт деген жалпы адам баласы бул бир нече күндөрдөн гана турат дейт. Арабтардын макал мәтелдеринде айтылат. Дана сөздөрүндө айтылат. Адам баласы бир нече күндөр гана дейт. Яны таңыбыз атады, кешimiz батады, тагы бир сондай бир күннен кейин бул өмүрдөн өтөмүз де кетемиз. Сол себепти ар бир саатыбызды дурус нерсеге пайдаланууга тырышуубуз керек экен. Жалпы адамды жаксылыкка да жамандыкка да буруп отуратын нерселер көп. Жамандыкка буратын бул шайтан нәпси, жаксылыкка буратын адамдын иманы, периштелер және де Алла Тағаланың әу баста ең бірінші ол жәрдемі. Енді адам бір нәрседен қателесетін болса, ары қарай барлық тірліктері солай кете береді. Қателесіп немесе дұрысталып деген секілді. Ол әрине таңдау мәселесі. Адам бір іс әрекет алдыңызда тұр. Не істейсіз? Жасаймын ба, жасамаймын ба деген адамның алдында таңдау тұрады. Кез келген нәрседе жұмаға бүгін барамын ба, бармаймын ба? Немесе бір жаман тірлік, Құдай сақтасын, оның алдында да таңдау тұрады сізде, барлығымызда. Жасаймын ба, жасамаймын ба? Осы жерде адам қателесетін болса, жақсылыққа қарай емес, жамандыққа қарай таңдауды салатын болса, кетті. Бір ұпайды жіберді. Бір мүмкіншілік кетті. Ертең осы нәрсе екінші рет қайталанатын болса, үшінші рет қайталанатын болса, бұл әдетке айналады. Әдет ертең ол адамның мінезіне айналады. Ал адамның мінезі оның өмірі деген. Міне, осындай жаман қасиеттерге, жаман әдеттерге байланысты бүгінгі уағызымыздың тақырыбы ол ішімдіктің зияны болмақ. Ішімдіктің зияны. Баршамыз білеміз ішімдік не екендігін. Мына біздің осы мемлекеттеріміз, осы жерлеріміз, осы өлкелеріміздің барлық азаматтары арақ шарап деген не екендігін біледі. Қандай екендігін, қанша түрі бар екендігін, тіпті бағасының қанша екендігін, тіпті Алла сақтасын, дәмінің қандай екендігін көпшілігіміз білеміз. Өкінішке орай. Бұл ең бірінші шариғаттағы үкімін айта кетелік. Шариғаттағы үкімі арақ харам нәрсе. Арақ, шарап харам нәрсе. Алла Тағала бұны бізге тыйым салған. Ішуге, оны пайдалануға, сатуға, басқа да басқа мақсаттарда қолдануға Алла Тағала оны бізге харам еткен. Оның орнына адал астар көп,
Бирок нәфси малгын, шайтан малгын осы нәрселерге бизди итермелеп турат. Куранда Алла Тагала "Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Я айюхаллазина аману, иннамал хамру вал майсир вал ансабу вал азлам риджсун мин амалиш шайтан. Фаджтанибуху лааллакум туфлихун." إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ وإيمان كيلترگندر شندغنده арак, кумар ойын, путтар көріп келдік жасайтын жебелер шайтанның істерінен. Сондықтан да олардан қатты сақтаныңдар. Sonda kutlarsındır. Şındığında şeytan arak bin kumar oyundar arkalı sindirdin aralarına ot salıp düşmanlık bin jek körüşlük ornatudu sindirdi Allah'ın zikrinin namazdan alıstatudu kalaydı. Sonda da toktamayısındır ma deydi. Allah Ta'ala bizde jaratkan şeytandı jaratkan perişteni jaratkan Бидайды жараткан, шарапты жараткан, барлыгын жараткан, жоктан бар эткен Алла. Бирок мындай бир кисилер бар. Ай, бул бидайдан жасалады кой. Бидай адал ас кой. Бидайдан жасалган нерсени неге ичпейбиз? Энди оган кызык жооптор көп арине. Жаңагы төрт түлүк малдын эти де жаңа шөптөн Шөп жийді, төрт түлік малдың еті де адал. Еті адал екен деп, оның жаңағы нәжесі тікелей айтқан кезінде сидігін ешкім ішпейді ғой. Дәл сол секілді бидайдың өзі адал, Алла Тағала бізге ас қылып берген. Бірақ оның одан жасалынатын ішімдіктер түрлі. Және де басқа да кактус болсын, Басқа да адал өсімдіктерден жасалынатын ішімдіктер бұлардың барлығы арам болады. Соны Алла Тағала не деп жатыр Құранда? Бұлардың барлығы шайтанның амалынан, шайтанның ісінен. Ол өте лас нәрсе, риджис деген араб тілінде өте лас нәрсеге айтылады. Өте лас нәрсе. Мысалға біз аузымызға жаңағы өзіміздің бөлігіміз болатын кішкентай нәрестеміз Бұтына жіберіп қойса, соның өзінен жиіркеніп тұрамыз. Ал енді ол ауызға кіріп кетсе, немесе төрт түлік малдың етін сүйісініп жейміз, қуырып, пісіріп, бірақ соның нәжесі аузымызға кіріп кетсе, қалай жиіркенеміз? Ал мына жердегі айтылып жатқан нәрсе риджис деген сөз, бұл өте лас, нәжіс, жиіркенішті, бүкіл осындай сөздердің мағыналарын өзінің бойына қамтитын сөз. Одан аулақ болыңдар дейді. Неліктен? Себебі шайтан осы арқылы араларыңа от салады дейді. Ал енді от салады деген кезінде барлығымыз біліп тұрмыз. Кезінде Құдай сақтасын енді осындай арақ шараппенен ойын күлкі уақыттарымызды өткізген, той мейрамдарымызды өткізген адамдар Білет, ішкен адам еш уақытта тыныс жүрмейді. Шайтан өзінің қолын алады, сөйтеді де жаңағы адамның артына кіргізеді де, оны қалаған жағына не қылады? Қимылдатады жаңағыдай, бұрып қалаған нәрсесін істетеді. Біздің бұлай тілмен айтқан кезінде кукла, жаңа қуыршағы қылып алады. Бір-біріне айдақтап салады. Екі герой немесе бірнеше адам жиналып, араларында бірінші бір-бірін сыйлай бастайды. Ал сыйлап болғаннан кейін жомарттыққа көшеді. Бір-біріне бір нәрселерді атай бастайды. Енді келіп не істейді? Бір-біріне деген қайдағы жоқ қапагершілігін. Анау өтіп кеткен, бітіп кеткен нәрселерді есіне түсіріп Ақыр аяғы жанжалмен, төбелеспен, бастың жарылуыменен, абыройдың төгілуіменен
ardın, uyattın toluktay aşılığı menin ayaqtalat mesele. Onu barlığımız endi bilip oturmuz. Allah barşamızdı bilmestikpen bilip de jasap koygan kate kunalarımızdı Allah tala gafu etkey. Mine şaytan bizdi kalay joldan taydırıp jatır. Al endi ishken adam ol kanşama kündür boyu kulşulukka jakınday almay jüret. İmanı bar adam tipten ne kılada? Men laspın koy. Keşe osunday tirlik jasap koygan edim. Bugün men kalay Kudayga kaybetim menen kulşuluk jasayım. Kaybetim men meşitke girem. Kaybetim men Kudayga baram. Dep kanşama jaksı tirliklerden kalıp koyad. Allah tağalanı zikir etuden sendirdi tosat. Sonda da tıyılmaysındar mı deyip. Şında da kanşama adamlar əlgün güdeyin tıyıla almay jatır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ikinci, birinci hadisinde ne dedi? Kullu muskirin hamrun ve kullu muskirin haram. Er bir mas kılışı nerse ol şarap. Al, er bir şarap ol haram dedi. Nemese, er bir bizdeki atalıp jürgen türlü nerseler var mı? Mesela arak deyimiz. Kur'an'da aytılgan nerse biru gana. Ol şarap. Vino. Al kalgan nersenin işkaysı aytılmadı. Arak aytılgan jok. Viski aytılgan jok. Piva degen nerseler aytılgan jok Kur'an'da. Yendi olsun nersene keybir akmaktar, akılsızlar, bilimsizler dep aşık aytuğumuzga toluktay hakımız var. Sebebi Kur'an'nın atınan söyleytin adamlar köbeyip ketti hazır. Tengirşilderden özün paygambar sana balatındar Kudayı saktasın. Solar Kur'an'dı koluna alıp pelin sürünün pelin hayatında oslay deyip jatır. İmamdar bolatın bolsa senderge ötürük nersen aytıp jür. Baska nersenge burmalap jatır deyip. Sen Kur'an'nın bir hayatını jattamağın adamsın. Al Kur'an'nın her bir hayatını tefsirlegen olu ğalımdar ötken. Solardın bärlığı Kur'an'ın ne üçün, kay yerde, ne sebepte tüsken, kimge aytılgan, onun bärlığın biletin ğalımdır. Mine solar, ne deydi? Şarap kana tüsken. Jağı, malğındar aytıp jatır. Şarap kana tüsken deydi. Al arak, piva, pelen, tügün, bularda işe verse bulat deydi. Bul aytkan sözümenin Allah tağalanın atınan ağır söz aytıp koydu. Ol adam dinde yemez. Bu adam kafir oldu. Sebebi Allah Tağala'nın haram kılgan nersesin kim adal dese, onda ol adam dinden çıkıp ketedi. İmanı yok ol adamın. Esептелінбейді. Ол дәл сол жерде күпірлік келтірді. Екінші мәселе. Тура ниетіміз, ниетіміз тура ғой деп ішетіндер де бар. Бұл адамда айтылатын, оған айтатын сөзіміз, ниетің қанша түзу болса да İşkenin kiyin ayağını tüzün jür almaydı. Sonduktan da bu mesele niyetke qatıs demez. Bu mesele akılğa qatıstı. İşken adamının arak akılın jawıp tastaydı. Akılı jumıs jasamaydı ol adamın. Mine o sol sebepti bu mas kılışı dep atalat. Al barlık mas kılışı nerse ol şariğatımızda haram bolıp esептелінеді. Mäşhur Jüsüp atamız şarap içpey bəleden jür qaşıqta, bayqa, atanba zinakor da pasıqta, saq bol şarap zinakorluq kiygizer, olar tonun kedeyilikten kiygizer deydi. Olar tonun kedeyilikten kiygizer deydi. Yani arak şaraptı içken adam bəle jala atavlının, jamandık atavlının barlığına kumar buladı. Yemin erkin jasay beredi. Onu da barlığımız bilip turmuz qaytadan. Kim de kim ishib alğan bolsa, äke şeşege degen qurmet, Kudayga degen iman, köpşilikke degen qurmet, bunun barlığın sırıp tastay salat. Odan keyin zina qorluq, boğaus söz, adal aram, durus närse jeb jatırma, jemey jatırma, oğan jağday İşi bağın adamğa alıp barıp bir nejisti aldına koysan da ol jeb jiberu mümkün. Mümkün ba? Mümkün. Barlığımız basımızda izeyimiz. Ol mümkün.
жеп жибереді. Адал мен арамды ажыратпайды ондай адам. Алла сақтасын. Ал енді Жүсіп баласығын бабамыз айтады. Әркім ақ шарап ішсе мас болады. Іштегі барлық сыры паш болады. Білімді ішсе наданның кейпін киіп, надан ішсе жасайды масқараны дейді. Не деген керемет айтылған. Білімді адам ішетін болса, онда ол наданның кейпін киеді. Қандай білімді, қандай тәрбиелі аталарымыз, әкелеріміз, ағаларымызды көрдік қой. Жұмыста беделді, тиянақты, енді білімді адам ішіп алған кезінде домалап, наданның кейпін киеді. Құрметінен айырылады. Ал енді жаңағы надан ішетін болса оны, ол тіптен адам жасамайтын, тіпті мал жасамайтын нәрсені жасайды. Малдың өзі ұятын сақтап жүреді ғой. Құйрығын ұятты жеріне құйрығын қойып, енді надан ішетін болса, жалаңаш сұмдық сұрқия тірліктерді жасап қояды. Алла сақтасын. Енді тағы бір айтыла кететін мәселе Құранның аяттарына байланысты. Құранда жалпы мынау араққа қатысты 3 аят түскен. Араққа қатысты 3 аят түскен. Бірінші аятында арақ шараптың пайдасынан зияны көп деген. Олар сенен шарап жөнінде сұрайды, оларға айт дейді. Алла Тағала пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бұйырып жатыр. Оларға айт, шараптың пайдасынан зияны көп деген. Осы кезінде ақылды сахабалар, зерек сахабалар бірден ішіп жүргендерінің ішінде оны қойған. Осы жерде ғалымдар мына мәселені не қылады? Алла Тағала бекерден бекер бір нәрсені айтпайды. Алла Тағала еш уақытта бос нәрсені айтпаған. Құранның ішіндегі әрбір сөз, әрбір аят бекерден бекер тұрған жоқ. Пайдасынан зияны көп деп жатыр. Демек пайдасы бар ғой. Осы кезінде ғалымдарымыз Алла Тағала бұл жерде қандай пайданы айтып жатыр дейді. Мына медицина ғылымында басқа өзінше бір білімпаз, данагөй адамдар айтады. Азанда бір 50 грамм ішіп алсаң, асқазаныңа, қуатыңа пайдалы болады дейді. Ішкен адамның еш уақытта денсаулығы дұрыс болмайды. Ол 50 граммнан ішсін, ол 5 литрден ішсін. Еш уақытта дұрыс болмайды бұл. Осы жерде пайдасы не деген кезде ғалымдарымыз, ислам ғалымдары айтады. Оның азнаулақ пайдасы адам бір күйіктен ішетін болса, бір аз ғана уақытқа күйігін не қылады дейді, ұмытады. Ал енді бір қуанғысы келетін болса, аз уақытқа көбірек қуан шаттанып қалады дейді. Болды, басқа пайдасы жоқ дейді. Зияны көбірек дегені, әлгі күйігін ұмытам деді де, аз уақытқа ұмытты, бірақ оның күйігі артынша еселеніп келеді. Мәселе шешілген жоқ қой. Қуанам деді де, бірақ шаттанып жүріп, жаңағыдай тірліктерге барып қояды. Харамға да барды, харам нәрсені де жеді, боғауыз сөзді де айтты, досымен де қырылысты, әке шешесіне де қарсы шықты. Бала шағасын да ұрып тастады, әйеліне де зорлық зомбылық берді. Тапқан таянғанын жоқ қылды. Міне ар жағындағы не зияны еселеніп келді. Ғалымдарымыз осылай түсіндіреді. Екінші аят болатын болса, әй иман келтіргендер, мас күйлеріңде намазға тұрмаңдар деген. Бұл жағдайда бекерден бекер түспеген сахабалардың ішінде бір сахаба ішіп алып намазға тұрады. Иман болып тұрып, قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ لَا أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ деген аятты айт, әй кәпірлер, сендердің иман келтірген, сендердің ғибадат қылғандарыңа мен ғибадат қылмаймын деген аятты, сендердің ғибадат қылатын нәрселеріңе мен де ғибадат қылам деп оқып жібереді.
Осы кезінде осы аят түсет. Ішіп алған күйлеріңде намазға тұрмаңдар деп. Одан кейін 3-ші аят әлгі ең бірінші оқыған аятымыз. Ей иман келтіргендер, құмар ойындары, балгерлік, арақ шараптары бұл лас нәрселер, жиіркенішті, нәжіс нәрселер, олардан аулақ болыңдар. Бұл шайтанның амалы деген аят. Осы жерде түбегейлі харам қылынды. Енді жаңағы қайтадан дана көйлерге, білімпаздарға өзінше бір ғалым сымақтарға оралайық, өздерін солай санап жүрген. Құранды қолына алып, міне Құдай айтып жатыр ғой дейді. Бақара сүресінің пәленшесінші аятында оның пайдасынан қарағанда зияны көбірек деп айтып жатыр. Екінші аятта болатын болса, ішіп алмай, ішіп алған кездерінде намазға тұрмаңдар деп жатыр. Демек, басқа уақыттарда іше берсек болады екен. Имамдар қайтадан өтірік айтып жатыр сендерге. Деп, халықты адастырып жатыр. Өз адасуымен қатар. Арақ бір дестен харам қылынбаған. Яғни, сізде балаңызды тәрбиелейтін кезінде қатты бір әдеті, қатты бір тыңдамайтын жағдайға жеткен кезінде оны бір дестен барып неғып жібермейсіз, немесе бір зиянды нәрсесін көрсеңіз, бір дестен барып ұрысып, шапалақпен тартып түбегейлі тыймайсыз. Оны әдептейсіз. Қарапайым тілмен түсіндірген кезінде. Балам, мынау болмайды. Зиян нәрсе. Бірақ оны ол түбегейлі істеуге болмайды оны. Екінші рет істейді. Енді істейтін болсаң, онда осындай. Үшінші рет істеген кезінде не қыласыз? Жаңағы тәртіптің зорын қолданасыз. Алла Тағала адамдарға осындай немен жеңіл тәрбиелік мағынада бізге осындай жеңілдікпенен харам қылды. Бірақ ол тарихы өтіп кетті. Қазір бізге ол түбегейлі харам. Бірінші мен ішіп алайын, одан кейін ішіп алып намазға тұрмай ақ қояйын, одан кейін барып тоқтатам деген нәрсе жүрмейді. Бұл түбегейлі баршамызға харам болған нәрсе. Енді арақ шараптың зияны туралы айта беретін болсақ, немесе шариғаттан, үкімдерден мысал келтіретін болсақ, дәлел келтіретін болсақ өте көп. Құрметті жамағат, құрметті мұсылман қауым, Алла Тағала бір нәрсені харам қылған кезінде оның астында адамға деген пайда үлкен орасан, зияны дәл солай орасан. Зинаны харам қылды қоғам сақталу үшін. Арақ шарапты харам қылды қоғам сақталу үшін. Енді мына біз әзіргі күнге дейін жұтып қойып жатамыз, ішіп қойып жатамыз. Өзімізде болуы мүмкін, аға інілерімізде болуы мүмкін, айналамызда болуы мүмкін. Бұл нәрсені барынша тыюға ат салысуымыз керек. Бірінші өзімізді тоқтатуымыз керек. Құдай сақтасын, ол нәрсеге жоламауымыз керек. Екінші, ұл қыздарымыз болса, аға бауырларымыз, әпке қарындастарымыз болатын болса, Құдай сақтасын, тоқтатуымыз керек. Үшінші, ағайын туыстарымыз болатын болса, тоқтатуымыз керек. Дос жарандарымыз болатын болса, тоқтатуымыз керек. Ал енді оны сататын болсақ, немесе біреуге алып беріп жүрген болсақ, оны тіптен тоқтатуымыз керек. Себебі бұл барша жамандықтың анасы. Бізге мешітке имамдардың алдына қаншама келіншектер, әйел кісілер жылап келіп жатады. Күйеуім ішіп кетті, балам ішіп кетті, інім ішіп кетті, ағам ішіп кетті. Еркектер, әйелдер де келеді.
Әйелдер жайында да айтып келгендер бар, аз бірақ. Еркектер, мына біздер, құрметті жамағат. Әйелімізге, ұл-қыздарымызға жақсы тәрбие беріп, солардың алдында абыройымызды асқақтатып жүрудің орнына, міне солардың алдында батыр болуға, өнеге болудың орнына ішіп алып, өзімізде, өзімізше көшеде герой болуға тырысамыз. Біреу келіп, ананы таста, ішпе, қойсай болды десе, бар өнерін көрсетіп шығамыз. Бұл барып тұрған надандық, Алла сақтасын. Арақ атаңнан қалған ас емес. Қаншама жанұялар осыдан әлі жапа шегіп жатыр. Қаншама бой жеткен қыздар осы себепті тұрмысқа шыға алмай жүр. Қаншама бой жеткен, ер жеткен жігіттер осы себепті үйлене алмай жатыр. Оған кінәлі ішетін ата-аналар, ішетін ағалар. Солар ішпейтін болса дұрыс жол көрсетер еді. Қаншама кішкентай балалар жас кезінен, кішкентай кезінен зорлық, зомбылық, айқай-шу, күнделікті ұрыс, керіс анасының шыңғырған дауысы, әкесінің ұрған таяғы, сасыған иісі, құсқаны, домалап жатқаны осы нәрсені көріп жатыр әлі күнге дейін. Алла тағала неге тоқтамайсың, әлі де тоқтамайсыңдар ма деп бекерден бекер ол сөзді айтпаған. Әлі де тоқтамайыңыз ба сонда? Мен кішкене ғана ішем, мен тәртіппен ішем, мен мәдениетпен ішем. Жүрмейді ол нәрсе. Домалап ішкеніне, мәдениетпен ішкеніне екеуі бірдей. Өйткені ақылды улап жатыр, қанды улап жатыр. Ертең осы уланған қан ұрық алқыры балаға өтеді. Баланың табиғаты дұрыс болмайды. Неліктен араларымыздан әлі де ұлы ғалымдар шықпай жатыр? Неліктен кешегі абай аталарымыз әлі жоқ арамызда? Шәкәрім Құдайберді аталарымыз қайда сондай кісілерді? Неге арамызда жоқ сондайлар? Бәрін қырып жіберді ме? Қырып жіберді дейміз Совет одағы. Бірақ ұрпақтан шығу керек еді ғой. Қайда сол ұрпақ? Өйткені біздің қанымызға арам араласып кеткен өкінішке орай. Арам араласқан жерде мына Алла тағаланың табиғи бойымызға салған қаншама қасиеттерінің дәрежесі құрай бастайды. Міне ертең жаңа жыл келе жатыр. Қаншама қыздардың арынан айырылатын кез. Қаншама жас балдар мына қолдарынан, саусақтарынан салюттарды атамыз деп жарақаттанып қолдарынан айырылатын күн келе жатыр. Оны мына арамызда отырған біздер де сатып алғанбыз, солай ғой. Үйге сатып алдық. Осы нәрсеге жәрдем беріп жатырмыз. Жәрдем беріп жатырмыз. Тойлама, харам, анау мынау ондай әңгіме емес. Зияндығын қарасаңыздаршы, зияндығын. Құры ысырап, құры жас балдарымыздың идеологиясын, ақыл түсініктерін қандай өтірік нәрсеге бұрып жатырмыз. Аяз ата емес ол, өтірік ата ол. Қыдыр атаны не қып танымайды балаларымыз? Танымайды, үйретпегенбіз. Аяз атаны кейіндіріп, өзіміз кейін кіріп келеміз үйімізге. Ағайын туыстың бала шағасын бәрін жинап алып. Мысалға. Йолкаменен айланып жүрген жаңаларды есіне түсіреді. Міне халал нәрсеге ұмтылайықшы, құрметті жамағат. Қоғамымызды туралайық. Аллаға шүкір, бір жыл осы жылдың басында Шымкент ішімдіктен ада, арақтан, шараптан ада шаһар деген ұран шығарған болатынбыз. Мешіт
қызметкерлері. Осы нәрсені жариялаған болатынбыз. Аллаға шүкір, қаншама тойларымыз адал мен өтіп жатыр. Қандай керемет. Бәрі сыйлы, құрметті, сырап жоқ. Одан қаса, қаншама дүкендерде мына өзбек ағайындарымызға Алла разы болсын. Қазаққа қалай халалға өтуді көрсетіп жатыр. Намысқа келсе де айтайын, мына Сайрам өлкесіне барсаңыздар, қаншама дүкендерде шарап жоқ, темекі сатылмайды. Ақсақалдарымыз қайда соларды бізге де қазақтың балдарына да қазақтың кісілеріне де айтатын. Сол жақта ақсақалдар айтып жеткізіп жатыр. Соны тыңдап Алла разы болсын. Дүкендерінің ішбірінде көпшілік дүкенде 80%, 70% десек шатаспаймыз. Шарап жоқ. Қазақ ауылдарына кіріп барсаң, жарқырап бірінші алдыңнан шығатын арақ шарап. Намыс қайда? Ұлттық және де діндік біздің идеологиямыз қайда? Міне осындай нәрседен басталады, құрметті жамағат. Алла баршамызға тура жолды нәсіп еткей. Және де мынау қазір Аллаға шүкір қаншама тамақтанатын адал жерлеріміз, адал орындарымыз бар. Мұмтаз, Каусар, Низам, Медина сынды көп бір ерін атап жатырмыз. Алла разы болсын ондай кісілерге. Алла берекесін берсін. Алла арттырып берсін. Келген адамға сатып харамды таратқанша адалыменен сондай тірлік жасап жатыр. Алла разы болсын. Қай жерден қазір халал тамақ ішеміз? Мына жер күмәнді деп жүрмейміз. Аллаға шүкір, қаламызда дамып жатыр. Және де көп деген тағам түрлері. Мынау кәмпиттер болсын, колбасалар болсын, шұжықтар. Алла разы болсын баршаларына. Алла берекесін берсін. Барлығымыз әмин деп қояйық ішімізден. Алла берекесін берсін. Алла сондай кісілердің дәрежесін үстем қылсын. Олар біздің ойымызша сауда жасап жатыр ғой. Сауданы хараммен де жасайтын еді сол кісі. Бірақ Алла хидаят беріп, бізге адал ас ұсынып отыр. Осыдан 10 жыл бұрын адал нәрсені таба алмай қалатын едік қой. Күмәнді. Күмәнді. Қазір Аллаға шүкір. Толықтай барып, жүректің тыныштығыменен тамақ жеп қайтасың. Үйіңе заттарды аласың. Міне, осы нәрсенің барлығынан тыйылуымыз керек. Әйелдерімізді, бала шағаларымызды шыңғыртуды қояйық, құрметті жамағат. Арақ шараптан аулақ болайық. Харамнан аулақ болайық. Біз үйдің діңгегіміз, отбасының отағасымыз. Қашан біз құлайтын болсақ, қашан біз бұзылатын болсақ, отбасымыз еш уақытта түзулене алмайды, ұрпағымыз еш уақытта түзулене алмайды, баяғы ізгілердің ізбасарлары шықпайды. Бұл заңдылық. Ешкім одан қашып кете алмайды. Сондықтан да құрметті жамағат, Алла тағала барлықтарымызға тауфиқ бергей. Барлығымыз мініміз жетет, кінәліміз. Алла тағала баршаларымызды тәубе етуімізді шынайы иманменен, исламменен, ихсанменен өмір сүруімізді баршамызға нәсіп еткей.